Зайырлы қоғамда діни бір тұтастыққа қол жеткізу мүмкін бе? Жалпы қоғамның ішіндегі азаматтар, бұлар әртүрлі ұлттар, немесе этностар, бұлар тарихи белгілі бір дінді, белгілі бір наным сенімдерді ұстанып келе жатқан азаматтар болуы мүмкін. Бұлар сол тарихтан бері қарай ұстанып келе жатқаннан кейін өзінің ата-баба дәстүріне, ұлтына, сеніміне, дініне адал болып қала беруі мүмкін. Сол себепті бір қоғамдағы адамдар міндетті түрде бірдей нанымда болу керек, бірдей сенімде болу керек, бірдей дін ұстану керек деген қағида, бұл да кішкене артықтау болады. Өйткені адамның бұрынғы салты, дәстүрі, қалыптасқан орта, өскен ортасы, немесе жаңа ата-бабаларынан өзіне мұраға қалған сенім жүйесі, бұл оңайлықпен адамның көкірегінен, кеудесінен шыға қоятын дүние емес. Сол себепті көп жағдайларда бұл қайшылыққа түсуі мүмкін. Әрине, саяси немесе күштік әртүрлі жағдайлармен бұны қорқытып, үркітіп белгілі бір жүйе келтіруі мүмкін шығар, бірақ бұл жаңағы адами құқықтық демократиялық қоғамның принциптеріне жатпайды. Ал екінші жағынан бұл жердегі маңызды тағы бір мәселе, жалпы бір этностың немесе мемлекеттік құраушы бір ұлттың белгілі бір діни көзқарастардың бірыңғай біртұтас болуы да мемлекеттің рухани тұрғыдан бүтін болуына кепілдік береді. Себебі қазіргі кездердегі азаматтық қақтығыстар, мемлекет ішіндегі әртүрлі дағдарыс, шиеленістер, төбелестердің астында осы діни ұстанымдардың әралуандығы жатыр. Сондықтан осыны, мысалы, қазір мына діни жаңғыру үрдісін басынан кешіріп отырған Қазақстан қоғамында бұны бір тұтас, бір қалыпта беруге соған атсалысып жатырған жағдайлар соған негіз. Әйтпеген жағдайда біздің азаматтарымыз ертең бір ұлттың ішінен болса да бірнеше діндерге, бірнеше көзқарастарға бөлінетін болса, үлкен ертең рухани дағдарыстарға, қайшылықтарға, тіпті оның мемлекеттің ішіндегі жаңа дамуға кедергі келтіретін үрдістердің пайда болуы әбден мүмкін. Сондықтан осы жағынан алған кезде бір жағынан дұрыс мәселесі бар, екінші жағынан әрине сенім құрмет тұрғысынан, сенім бостандық тұрғысынан басқа адамдағы, басқа сенімдегі адамдардың да сенімінен құрметпен қарауды үйренуіміз керек, соған мүмкіндік беруіміз керек. Ал енді жаңағы дәстүрлі көзқарастағы, дәстүрлі дін ретіндегі діндердің өкілдері бұл жаңағы азаматтар арасында діни біртұтастықты сақтауға, қалыптастыруға, дамытуға, болашақтағы діни алауыздықтардың, сенімдік қайшылықтардың алдын алуға, мен ойлаймын, үлес қосу керек, соған қызмет ету керек. Өйткені бұның үлгілерін, осы үлгілерден туындап жатқан салдарларды, қақтығыстарды қазіргі әлемде біз көріп отырмыз. Сондықтан ұлттың, этностың, немесе халықтың діни тұтастығы ол маңызды.